Күні кеше Бішкекке барып келдің. Сөздерің қырғыздарға жалпынаған. Сол кезде бірсіңе қапа болдым. Ақын деп жүруші едім арқыраған. Қырғыздардың ақынына шапан жаптың. Құрметіңе жаңғалмай балқымаған. Сөйсөме оны дордойдан сатып апсың. Ісіңнің бермегендей артына мен. Қалың елді ұятқа қалдырдау деп, ісіңе боп отырды халқың алаң. Жетісудан бір шапан таппадың ба, табылған жер еді ғой алтын адам. Егерде шыныменен таба алмасаң, хабарласу керек ет жалпы маған. Нағыз бренд шапандар біздерде ғой, мен шапан көрген жоқпын артық одан. Қашанда қазақылық қанында бар, сәкен елі сақтаған салтын аман. Бір шапанды сұратып ала кетсең, жеңіске жақын ең ғой жарты қадам. Алтын кигізбесең де жаппадың ба, Жаңарқамның шапанын жарқыраған. Көп бізден ол шапанды сұраған ел, көргің келсе сарсу нұраған ел. Жаңарқалық шапанның жарнамасын қатты жасап жібердім ау бұған әуел. Онда сенің жабайын иығыңа құрметім, қонаққа құрметім деп қуана бер. Бұл әлгі құдалықтың шапан емес. Сапасын ұстап көрсең бұда дәлел. Жонарқаңнан еш суық өткізбейді, Жаңарқамның шапанын құбала бер. Бренд болған шапанды киіп алып, тренд болар өлеңдер шығара бер. Шапаны қатып кетті Жаңарқаның. Мен енді гардеробты жаңартамын. Айтыспай жатып сыйлық тарататын пейілінен айналдым Сарыарқаның. Енді бір жаңарқалық соғым болса, көкесі болар еді Падарқаның. Болғаннан соң түбі бір түріктектім, бір туған бауырлармен бірікпекпін. Қырғыздың арқасына шапан жапсам, қазақтың жомарттығын үгіттеппін. Ол шапанның тағы бір мәнісі бар, сынай бермей себебін біліп кеттің. Қырғыздар 10 жыл бойы айтыс жасап сыйлапты, бізді жайсаң ұлт дептім. Шапан түгіл жыл сайын бас бәйгесін бізге берді, аузынан жырып көптің. Солардың арасында сен де барсың, талай барып бәйгесін мініп кеттің. Мен болсам тұңғыш рет барып тұрып, олардың өкпе назын оқып кеттім. Қазақтар бізге бәйге бермейді деп айтқанда қара жерге кіріп кеттім. Сол кезде мен сені іздеп жүрмеймін ғой, қолымда бар шапанды іліп кеттім. Өзіме дейін барған ақындардың айыбын азда болса жуып кеттім. Менен кейін баратын ақындардың ұялмай жүретіндей қылып кеттім.